Сіздер әлеуметтік 1190 теңге тарифті қосқыларыңыз келе ме? Егер бұл тарифті қосқыларыңыз келетін болса, маған Инстаграмға директке жазыңыздар, мен сіздерге осы тарифті қосып беремін. Бұл тарифте 7 гигабайт, Билайнға қоңырау шексіз, басқа ұялы операторларға 50 минут, 200 смс және басқа операторларға сообщение жазатын болсаңыз, 18 теңгеден. Сізде төлем 1190 теңге болады. Көп болады, яғни безлимитті қосып қоясыз бір айға 700 теңге, 790 теңге оған қосылады. Жалпы сіздің бір айда абоненттік төлеміңіз 1980 теңге. Сіз бүгін тарифті қоссаңыз, 1190 теңге төлейсіз, келесі айдан бастап 1980 теңге төлейсіз. Себебі мынау көп болады деген тариф бірінші айына тегін, екінші айдан бастап ақшасын ұстайтын болады. Және 7 гигабайт аз жете ма десеңіздер, мінекей, мен 13-іне мына тарифті қосқан болатынмын, 13 маусым күні қосқан болатынмын. Менде қазір әлі 5 гигабайт жетті, 5 гигабайттым тұр. Мен тек Wi-Fi қосқанда ғана менен бұл гигабайтта істететін болады. Менде YouTube, Instagram, Facebook, Twitter барлығы тегін. Мына жерде жазып қойған, мінекей, көп болады қызметтер. Міне, YouTube, Instagram, Twitch, TikTok, Facebook, Twitter, ВКонтакт, басқа кез келген мессенджерлердің барлығы шексіз. Мінекей, мына жерде барлығы жазылып тұр. Егер тарифке қосамын, қосып бер дейтін болсаңыздар, Инстаграмға директке жазыңыздар. Описаниеда сілтемесін жасап кететін боламын аккаунттың. Сол жерге кіріп, маған директке жазыңыздар, сіздерге тарифті қосып беремін. Тек ақылы. Каналға подписка, видеоға лайк.